Бірікпеген қоспа келбетліктер бұлар бірікпеген халда екеуі бір мәні білдіреді, бір сұрауға жауап береді, бір гап ағзасы болады. Бірікпеген қоспа келбетліктер әртүрлі сөз шақапларынан жасалады. Бұны мысалар арқылы көрсек, мысалы келбетлік плюс келбетлік, яғни келбетлік пенен келбетлік қатар келген халда бірікпеген қоспа келбетліктің жасалуына мысал келтірсем, сары ала, ақ құба, ұзын бойлы, торы ала, бұларда келбетлік болып бірікпеген қоспа келбетлік. Және екінші келбетлік пенен атлықтың тізбектесуінен жасалатұғын бірікпеген қоспа келбетліктерге ақ кеуіл, қайын қаптал, қызыл жүз, һәм тағы басқа. Үшінші келбетлік, атлық, келбетлік болып келетұғын. Яғни бұл қандай болады? Келбетлік сөз, оң кейіне атлық сөз тізбектеседі, атлыққа келбетлік жасаушы қосымта қосылатұғын. Бірікпеген қоспа келбетлікке мысал келтірсек, қызыл, шырайлы, ақ сақаллы, ала көйлеклі. Бұлар бірікпеген қоспа келбетліктер. Және атлық болып келеді, тізбектесіп келеді де бірікпеген қоспа келбетлік жасалады. Бұларға арслан жүрек, тас бауыр, ер жүрек, пісте мұрын, бұлар қосылып жазылмайды. Бірікпеген қоспа келбетліктер тізбектесіп ізбе-із өз алдына жазылады да екеуі бір мәні білдіреді. Және атлық плюс келбетлік. Бұл қандай болады? Атлықтың кейіне келбетлік тізбектеседі де келбетлікке келбетлік жасаушы қосымда қосылады. Яғни дөренді келбетлік болады кейінгісі. Бұға мысал, тері тонлы, пышық көзлі, ай жүзлі. Кейінгісі санлық, рәуіш сөзге атлық қосылады, онан кейін дөренді келбетлік қосылады. Демек бұл үш морфема болады да. Көп балалы, екі дегершіклі, төрт айналы. Онан кейінгісі атлық, қосымта, бар, жоқ сөзлер келеді. Ақылы, бар, есі, жоқ, адамға байланысты. Бақасы, жоқ, теңі, тайы, жоқ. Мысалы, жігіт қызларға айтылатұғын. Демек, бұлар бірікпеген қоспа келбетліктер болады екен.